Şunun de karab otursak, Sakin ağamızın sözünde bala kezdegi arman negizgi maksatka aynaldı. Arman maksatka aynalgan kezde oğan adam mindet türde jetet. Bul ar qaysımızdın osunday şınayı armandarımız bar. Osı jakında gana elde eleñ etkizgen, jüregimizde eljiretken balalık şaktın armanı deymiz. Şiş kamerağa karab aytasız ba? Üş osunda o, ya men naqara. Balalardın armandarı ol endi elimizde eleñ etkizip jüregimizde eljiretken Hürmet körümen barşağınız bilesizler, Orazımbet degen batır balamız 9 jastağı. Anası osunday bir Allah'ın sınağında köz zağıp jan bolsa da kasından kalmay, anasını jetektep, ayak kolu bolıp, jüregi bolıp, kağıp, onun közü bolıp, jene ülken äjesine kasında kamkorşu bolgan, kospirdi ağasına den saluqtarı sal bolsa da, solardın janından tabılıp jürgen, üydün kenjesi bolsa da, ülken adamşa oylaytın, Arманы асқақ биік болған Оразымбеттің жағдайын барлықтарыңыз сұрадыңыздар. Дәл бүгін осы түнгі хабарда бала арманы не болды деген сұраққа жауап бергіміз келіп тұр. Өйткені бізде қонақта 9 жастағы Ораз Батыр анасымен келіп отыр. Батыр анасымен бірге. Оп. Қошеметпен қарсы алайық, құрметті ағайын. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Ассаламу алейкум. Отырыңыз. Отырыңыз. Her daim anasına komikleşip jüretti özü. Assalamu alaikum Oraz. Assalamu alaikum. Oraz say. Aleyküm selam. Assalamu alaikum Hasan. Nurhan ağamın amındas koy. Nurhan ağam. Assalamu alaikum. Gel otur gel. Kalaysız. Aklıda ana. Amansız ba. Şükür şükür Allah'a şükür. Aman esen jettiniz de. Jettik. Assalamu alaikum. Oraz kalaysın. Jaqsı özüñge rahmet. Osı studiyaga şahrat atqanıñızğa ülken rahmet. Osınday tüngi xabarğa. Sakin ağan tanıdın mı? Ya tanıdım. Özün sorağan ağan körsem, aslında ülken Almatını körsem degen Оразымбеттин тагы да бир кошумча армандары болду. Аллага шүкүр бүгүн осы бир. Кичкентай болса да Алматыга келип ülken осы Сакин агаларыбызды өздөрүңүздү көзмөн көрсөм деген арманы Аллага шүкүр орундалып отур. Мен де осындамын, мені көрсем деп. Сабағың қалай? Сабағым жақсы, Аллаға шүкір, 5-ке оқып отырмын. Түү, ой бәрекелді. Сабағың бәрі 5 қой. 5. Сенің бір ауыз сөзіңнен күллі қазақ елі сенің видеоңды көргеннен кейін шынымен де көзіне жас алып, барлығы саған тілекші болды. Сенің бір ауыз сөзің баршамызға жігер берді. Өскен кезде осы бір жасаған жақсылықтарыңызды қайтарып берген, берем деген бір ауыз сөзің күллі қазақ еліне үлкен жігер берді. Осы бір қайсарлығыңнан қайтпа дейміз саған. Сағына өзіңіздің бір тілегіңізді айтыңыз. Енді Оразымбет батыр бала болса да 40-тың 40-асына шыққан, 50-ден серген, 60-ты алқындаған, 70-ке жеткен Азаматтардың сөзін айтты, өздеріңіз көрдіңіздер, әлеуметтік желі арқылы бәріміз тебірендік. Енді Оразтай, сол балаларманың орындалсын, бірақ мен тағы бірақ нәрсе айтқым келеді. Осы Алланың қалауымен сол армандарың орындалып жатса да, ел жұрт болып, жұмылып, жылу жинап, осы өз ағайындарын, бауырларын, былайша айтқанда, өзекке теппей, бауырына басып, көмектесіп жатқан жағдайда да Құдай қаласа ол сыйлық міндетті түрде болады. Ал енді соғыны қайтарам деген әңгімеңнен райыңнан қайта айналайын. Біз оны күллі қазақ саған соны сол дүниені қайтарып беру үшін емес, Алланың разылығы үшін өзіміздің ағайын туысқандар деп беріп жатыр деп қабылдаңыздар. Анасына да соны айтқымыз келеді. Жігеріңе рахмет алтын балам. Мен Оразымбеттің бір ауыз сөзі жүрегімізге жылу сыйлады, ойландырды. Қаншама үлкен адамдардың айта алмай жүрген, ақыл ой дұрыс адамдардың айта алмай жүрген әңгімесін жеткізе білді. Маған үй алып берсеңіздер, өскенде қайтарам деді. Ол шынымен бір жүректің түбіне жетті, тек қана біздің емес, барша қазақстандықтардың жүрегіне жетті. Яғни сабақ оқып жүріп анасына көмектескені, әжесіне қарайласқаны, екі бауырына көмектескені шынымен бізге үлкен бір сабақ ол.
ағайын тусқа деген қарым-қатынасқа қалай болу керек екен. Сондықтан да Орастай, осы енді сенің сабағың жақсы оқысың, барлық зумға кіретін, ішіне кіріп ойнайтын да сенің жағдайың болады, себебі осы енді компьютер сыйлайын деп тұрқ саған. Қайда? Компьютер енді сенікі. Баршаңызға рахмет айтам. Осы үлкен сыйлықтарыңызға рахмет. Алладан қайтсын. Және Бақытгүл анамызды жағдайын көрдіңіздер, білдіңіздер. Анамыздың енді кішкене көзінде ақау бар, оны баршаңыз көріп те отырсыздар. Сондықтан анамызға көз емдету үшін тегін сертификат құрметті ағайын. Бұл да Оразымбеттің кішігірім арманының... Арманы. Анамның көзі көрсе екен деген арман тілегі. Сол кішкентай Ораздың арман тілегін орындауға атсалысып жатқан барша қазақ еліне Алла разы болсын. Ораз, енді Ораздың бұл бала арманы. Бала бола тұра осындай арманды армандады. Негізгі түбінде бұл арман болғанымен үлкен мақсат, мұраты, негізгі жүрегінің тыныштығы сол еді. Анамның көзі көріп, үйлі болып, осы бір қиындықтардан құтылсам, ер азаматша өсіп өніп, еліме бір қызмет етсем деген, олар баспананы қайтарып берем деген сөзі, бұл негізінде ол халқыма адал қызмет етсем деген мағына жатыр. Енді сенің осы бір кәмілетке жетіп, күлі қазақ еліне сен де бір бұрышына шығып, қол ұшыңды беріп демеу үшін, ер азамат болу үшін қарекет қайырымдылық қоры саған 5 миллион теңгеге сертификат сыйлаймыз. 18-ге толғанша өзіңе шотыңа салып қоямыз. Бұйыртса 18 жасқа толғанда өзің алып керекті жақсы дүниеңе жұмсайсың. Қошемет! 5 миллион теңгеге сертификат. 5 миллион теңге сертификат және басына өтеміз ба? Енді Сәкен ағамның өзінің бұрауыз тағы да тілегі бар. Бұл армандар қосымша армандары. Енді негізгі арманды Сәкен аға өзіңіз айтсаңыз. Енді тағы да жаны жайсаң, жүрегі жомарт жандарға тағы да мың мәрте басымыз деп рахмет айтамыз. Осы орайда енді біздің қарекет қоры осы хабар агенттігінің осы керемет бағдарламасының түнгі хабарын пайдалана отырып, осындай отбасының үлкен баспаналы болуына ықпалын тигізіп жатқаны мен қатты қуантып отыр. Шында мынау мейірімділік азайып бара жатқан заманда, өтіп бара жатқан кез келген адамнан бір кемшілік іздейтін заманда бір-бірімізді жақсы көріп, бір-бірімізге қамқор болып, бір-бірімізге мейіріммен қараған кезде ғана жан жағымыз жайнай түспек. Сол орайда тағы үлкен сыйлығымыз осы отбасына баспана сыйлауды. Алдымен құрметті достар, құрметті қазақ елі, қазір табыстамай тұрып бірінші видеоны көріп алайық, құрметті ағайын. Мінекей құрметті қазақ елі, құрметті барша бауырлар, видеоны көрдіңіздер және сол видеодағы
керемет зәулім сарайды да көрдіңіздер, құрметті ағайын. Енді ең басты әдемі сәтке келіп жеттік, жүректі кәдімгідей тебірентер. Осы Ораз бауырымыздың арман тілегі, бала арманы орындалды деген ойдамыз. Баспана, құрметті ағайын. Баршаңызға Алла разы болсын. Әбіш Кекілбаев атамыз айтады. Баспананың кілті Оразға табысталады, құрметті ағайын. Рахмет үлкен ағайын сіздерге. Алла разы болсын, Алла сағай үшін, аман үшін, осындай бір өзімнің арманымды орындағандарыңызға үлкен рахмет сіздерге. Алла сағай үшін. Үлкен рахмет, қонша. Енді армандарың, Орастай, армандарың түгесілмесін. Әлі де армандай бер. Еліме, мемлекетіме, қоғамыма пайдам тигізетін асыл азаматтардың қатарынан болайын. Иманы берік, парасатты перзенттерден болайын деп шын жүрегіммен тіле. Ата-анаңның, жақындарының, бауырларың осындай жанашыры болып жүре бер. Енді қазақ айтады, Әбіш Кекілбаев атамыз қуана білмегенге құт қонбайды дейді, бағалай білмегенге бақ қонбайды дейді. Осы орайда барша қазақ халқына қарекет қоры болсын, басқа қорлар арқылы осындай игі шараларға атсалысып жүрген, қалыс қалмай, бір шетте қалып қоймай көмектесіп жүрген барша азаматтарға Алла тағала екі дүниенің жақсылығын берсін. Шаңырақтарыңыздан шаттық кетпесін. Мына жерде сертификат 561-ші баспана. Мырзан Оразымбет, шаңырақтарыңыз шаттық пен берекеге толы болсын. Ұрпақтарыңыз елін сыйлайтын дара тұлға болсын. Ізгі ниет пен қарекет қайырымдылық қорының директоры Гүлмира Мұханқызы. Шында кейбір адамдар өзінің жай ғана 5 теңгесін, 5 мың теңгесін, 50 мың, 500 мың теңге, 5 миллион теңгесінің қаншама адамның тағдырын шешетінін біле бермейді. Сол орайда 5 теңге берсеңіздер, шамаңыздың келгенше осы игі шараға атсалыссаңыз, Алла тағала сізге Фирдаус жәннеттен зәулім үй береді екен. Сол Алла нәсіп етсе сол екі дүниенің жақсылығын көруді бұйырсын. Айтқандарыңыз келсін, құрметті ағайын, құрметті қазақ елі. Міне, кейде қиындықта басымызды қоса алмай, қуанғанда, бірге алмай жатқанда, кішкентай бүлдіршініміздің көзінен тамған бір тамшы жасы күллі қазақ елінің басын ғана емес, жүректерін біріктіреді. Осы Оразымбеттің көзінен бір тамған жасы күллі қазағының жүрегін жібітіп, осындай үлкен жетістікке жеткізді. Баршаларыңызға рахмет. Жасаған жақсылықтарыңыз еселеп қайтсын. Әрқашанда аман болайық, деніміз сау болсын. Бүгінгі Оразымбеттің үлкен арманы орындалса, біздің Бақытгүл анамыздың жүрегі қуануда. Анаға, ата-анаға ең үлкен бақыт бұл баласының жетістікке жеткенін көру. Сол кезде ананың жүрегі тыныш болады. Жүрегі тыныш болған адам бақытты болады. Анамыздың бір ауыз сөзін. Анамыздың бір ауыз сөзін тыңдайық. Анамыздың микрофон бар өзіңіз. Бар ма сіз? Мама, айта беріңіз. Айта бер деп тұрсыз. Ассаламу алейкум, рахмет сіздерге, халықтар осы қаракет қолдарға да, бәріңізге де рахмет. Халықтар аман болыңыздар, бәріңізге ауырмаңыздар, жасаңыздар. Рахмет осы бергеніңізге, қаракет қолдар. Алла шипа берсін. Алла шипа берсін. Аман есен жазылып кетіңіз, барлығы жақсы болады. Бүгін енді қоныс той. Құтты болсын. Иә, қоныс тойды тойлай. Құрметті ағайын, баршаңызға көп-көп рахмет. Біз хабарымызды тәмамдаймыз.